Байқоңырда 2050 жылға дейін Ресейге жалға беруге рұқсат беретін заң президентке қол қоюға жіберілді. Сенаторлар келісімді әдеттегідей бір ауыздан мақұлдай салды. Айтуларынша ғарыш айлағы үшін солтүстіктегі көршіміз жыл сайын миллиондаған доллар төлеп отыр. Алайда Байқоңыр қаласының да оның маңындағы ауылдардың да жай күйінің сын көтермейтін түсі көп. Маржан Жұмабай жіпке тізеді. Ресей Байқоңыр айлағы үшін жылына 115 миллион доллар төлеп отыр. 27 жылда бюджетке 3 миллиард доллар табыс түсіпті. Алайда келісімге қол қойылған сол 1994 жылдан бері бұл сома бір тиынға да өзгермеген. Ресей тарапынан қолданыстағы инфрақұрылымды күтіп ұстауға ғана қаражат бөлінуде. Қаладағы тұрғын үй қоры жаңартылмайды және инженерлік инфрақұрылымы мен әлеуметтік нысандардың тозығы жеткен. Қазақстан тарапы да қолданыс заңнамалар негізінде Байқоңыр қаласының инфрақұрылым жобаларын тікелей қаржыландыра алмайды. Ендеше Ресейдің берген ақшасын Байқоңырға өзіміздің билік неге аудара салмайды деп ойлайсыз ғой. Бәріне түрткі бюрократия. Түсіп атқан жалдау ақысы ол негізі салық емес түсімдер бірыңғай қазына салық шотқа бюджетке түседі. Оның бір бөлігін арнайы түрде боялап осы елді мекендердің дамуына жіберу мүмкін емес, себебі ол бюджеттік принциптерге қайшы келеді. Осылайша Байқоңыр қос үкіметтің де назарынан тыс қалып тұр. Бір ғана тұрғын үйлерді жекешелендіру мәселесі бірнеше жылдан бері шешімін таппай келеді. Қазір 12 мыңға жуық баспананы қазақстандықтар жалға алып тұруда. Сақалды проблеманы шешу үшін тұрғын үй заңнамасына өзгеріс енгізудің де қажеті жоқ екен. Пәтерлерді жекешелендіру үшін Қызылорда облысы әкімдігі тұрғын үйлерді Ресей тарапынан жалдаудан шығарса жеткілікті. Бірақ біздікілер созбалақтап жүр. Ресей тарапынан Байқоңыр әкімшілігінен біріншіден келісім алу керек. Сол пәтерлерді шығарып, жалдаудан сосын Қызылорда облысының меншігіне, коммуналдық меншігіне пәтерлерді жіберу керек. Министрлер баспаналарды жекешелендіруге беру түгіл Қазақстанға тиесілі өтемақыны өндіріп ала алмай жүр. 2018 жылы болған Союз ғарыш кемесінің апатынан бері 3 жыл өтсе де Ресей тарапы бір тиын да төлемеген. Гептил төгілген жерде тұрып жатқан тұрғындардың күтуден басқа амалдары жоқ. Өйткені Бағдат Мусин ақшаны өтеу процесі Ресейдің ішкі тәртібі. Біз оған араласа алмаймыз деген болатын. Маржан Жұмабай, Атамекен. Бизнес арнасы.